Так, боец в синем углу, весовая категория 77 килограмм, рост 177 сантиметров. Ему 23 года. Представляет команду Амир Прайд, тренер Маханов Сандек, боевой псевдоним «Красавчик». Профессиональный рекорд, 2 победы, 0 поражения, 0 ничьи. Эльдос Мурзабека! Его соперник в красном углу, весовая категория 77 килограмм, рост 182 сантиметра. Ему 24 года. Кандидат мастера спорта по боям без правил, профессиональный рекорд, 2 победы, 0 поражения и 0 ничьи. Представляет Сулюкты. Медакбек Алима! Джетмис Чеди Киларам Маченки Салмак, так Крыстан Мушкелер Нортозунда, Гейзгельстан Чикан, Эльдос Мурзабек, Мухосок, Зубуштан Мирипек, Алимов, Спорчулардын, Джаш Хуранда, Айрмачлык, это Аз, Эльдос Мурзабек, Джерматур, Чашта, Бойнин Узундуго, Джетмис Чеди Сантиметр, Бачем профессионал, Дахринте, Икибит, Тешет, Курман Спорчу, Амир Прайд, Спорт Клунда, Заганбек Маканов, менен Макановтың қол алдында тамашы білет. Адын нұшыл спорттау қайманаты красавчик болсы. Анын нұшыл бет маңдайында қызыл бұрстан шыққан мүмтіп ұзын соққы жолда көрген Медетбек Алимов. 24 жашта, бойын ұзын 182 сантиметр. Нұшыл спорт чөлшілігіне талап керді көрсеткен кен. Бұрық қайшыл спорттауын азырынша белгісіз, менімше кикбокс жолсы бокс десек дағылат анкенанын жолдан нашел қуатты түс соқыларды алғыр алдық. Профессионалдық рингте екі беттеш өткірген Медетбек Алимов Сүліпті спорт клубында дағы машығыларын өткіріп келеді. Азырынша қаршылашын асына нашел түшіп қалғанын, құлап қалғанын қарастан аны толығымен мұнту алуға ұмтылған. Ал еме красавчик деген нашел қайманатқа е болған Эльдос Мурзабеков қаршылашын толығымен мұнтып үстінен үстін бүгін жүргізуге қандайдыр бір қысым әрекеттерге барауы байқаймыз жоқ. Медетбек Алимов күрешті қарсыласына қарағанда біраз нұшыл жерде мәлшем күштемескен көрген менен, бірақ тұрған ауалдан нұшыл қуатты соққыларды жолды ала тұрғанындағы көрдік. Қарақұшқа сөз түрді Эльдос Мурзабеков. Соқылашы керек жана бірінші раундтың ұшыл алғашқы жарым бөлігінде. Менің чемушкерлер башында ұшыл тұрған ауылда мұқты бірігімен қуатты мұштарды алмашысын көрсетті. Андан кейін тек жерге келген кезінде Эльдос Мурзабеков біраз өзіне ішенімді дағы қадамдарға барғанын Куралбек, ой-ой, мына Медетбек Алимов азыр еш нерсеге карабай. Башлашынын ушул камалып алуусунан чыгып кетти дагы. Турганов алдагы беттештин уланып жатканын көрүүдөбүз. Андыктан Эльдос Мурзабеков менен Медетбек Алимовтордун экөөнү тең мыкты бир ушул мушкерлердин катарын толуктап калуулары толықтымал. Айтор қаншадағы бұл нашыл 77 килограмға чейінгі салмақ чемпиондықта ВЭФ-тің нашыл глобалда шығып жүрген мықтылардағы бар екенін білеміз. Андықтан азырынша даярдықтар өткерген беттештері бұл мүшкелерді дағы мықты. Медетбек Алимов қайырдан ұзын соққыларын жолдап көреді. Жаңа бүгінші қуатты соққыларға нашыл боксқа басым жасаған Медетбек Алимовты байқап қалған Эльдос Мурзабеков қайрадан тейкдаунға кетірді. Жана бұл рет аның сол қолының ұшыл мунтусына дағы түшіп қалғандан кейін албетте красавчиктен қандай айламалы ойлап табарындағы байқап көреміз. Бізді қуандырған нәрсем не деп тұрған болсаңыздар, ушул ВФ профайтқа түшкөн жолсо ВФ селекшнге түшкөн ушул жаш мушкерлер үстіндегі алардың қаймандары бар. Буга чейин дагы ушул өзіңіздер көре алдыңыздар. Айтор мекендештерибиздин арасында самурай деген қаймандар болгон Адет Ашимов чыкты. Андан ары
Дағы бермін шолу өзгөчек қаймынатуар спортшу Сыймық Абду Маматов чықты борыз деген жана ой-ой. Бали азырынша Илдос Мұрзабеков. Қашылашының мұмпыларына дағы болсынша. Мұтырыштық бергі мұмпылан болса Медетбек Алимовтың ардер мұшыл ешенімді жүріштерін қолдауға алып, аны сүрінгі алғандар дағы мұшыл көп десек жаңылышпайыз. Пансадағы мұшыл Медетбек Алимов Баткен облысының қолыны өзінің қолының қолды бұл спортшыға дағы қошымша чоң дем күч берері талашсыз. Зал ортада уақыттың бірінші раунды дағы дебюторына аз қалды жана бес сөз тұрды. Екі мұшыл мекендешінің ортасына бетешін үшінші екінші раундын бітеріз. Бірінші бөлік чадауына бірдей басында өталды. Елдос Мұрзабеков кем қалышқан жоқ. Медетбек Алимов тағы өзінің мықтылығын көрсете алды бұл бөліктің алқағында. Жаңа спортшылардың мысалы рингтен алысқа рингтен шығарбайлайтын демдерін басуға секундантар жардамға келді. Зрители вокруг аппаратуры можно, пожалуйста, освободить. Жаңа екінші раундын жүріші Амир Прайт спорт бұлында көрі Элдос Мұрзабеков красавчиктен қайманаты менен ал бұл бұрстан чыққан алыме қолына қызыл мелі ечен қызыл бұрстан чыққан бұл Медетбек Алимов ал сүлікті ұшылы спорт бұлын көрсеттіңтін бәлкем сүлікті шарын бұл төпті көрсетші толық ұқтымал байқайыз. Азырынша Медетбек Алимов нашыл тұрған алда қуатты соқылар жолы отқан болса жерге келгенде Элдос Мұрзабеков нашыл қаршылашын екі рет тайдыданға кетір алды. Бірінші раундын алқағында жана ой-ой. Бұл рет Элдос Мұрзабековтың машықтырушылары бәлкем аға көп кирипарға дегенде көрсетін өлген шығар. Ой-ой, Медетбек Алимов қуатты соққыны жолдай алды жана Елдос Мұрзабеков сөз түрді абайласу зарыл. Қанчадағы қарсыласындағы мұшыл тәжірибелі өзінің мықтылығын барлық жерден көрсетіп қоюға жөндемді спортшы екенін дағы көрдіңіз. Жана сол қолымен қаптал қуатты соққылар жолдаған Медетбек Алимовтан оң қол көрткен дағы көрді жана оң қолымен дағы ал қуат соқларды жолдосын тоқтатпай германдардың сүрінгі алысы күч. Жана Элдос Мұрзабеков шындығында азыр қарсыласының мұшыл мықты мушкер екенін дағы сезген болчу. Бирок биринчи бөлүктө дейм ушул тайман бастык менен эр жүрөктүк менен беттешти өткөрө албай калды. Ал эми Медетбек Алимов экинчи раунддун жүрүшүндө өзүнүн стилин тапты дагы мынтип жеңишке жете алганын дагы көрүдөбүз. Во втором раунде за 1:22. Победу одержал Медетбек Алимов. Медетбек Алимовтың жеңіші менен чын жүректен құттықтаймыз дағы. Біз алдын көздеу жылауыз.